бұл жерге жиналған себебіміз марқұм қайтыс болды. Жана карта ойнап жана факты болды, бәрі болды, әңгіме болды. Енді жарайды, болды, сонымен бітті, жұмыстан шығатын шықты, кетті жарайды бәрі. Енді біз тып-тыныш жаттық, үйде жатсақ, осындай бауырларымызға, Русланға, Тимурға, арқымды қорқытып, жаңағы қалтасына героин тығамыз, пистолет тығамыз, солай қамап түрмеге отырғызамыз деп сондай әңгіме. Сондай әңгіме болғаннан кейін біз осы жерге жиналып тұрмыз. Халықтан халық болып келіп отырмыз. А так біз андай су шығарамыз, қанда қарсы шығамыз, үкіметке қарсы шығамыз деген әңгіме жоқ. Тәртіпке бағынған құл болмайды. Иә, тәртіп біз өзім мен намаз оқимын мен өзім. Мысалы, басшыға бағынбаған адам ол дұрыс емес, мысалы деймін де. Бәріміз басшыға бағынған адамбыз. Біз сондықтан сол әңгімені айтпай, біз дұрыс шешім қабылдау керек. Мені, маған, осы жастарға ертең қалтамызға бірдеңке салып, түрмеге, СИЗОға, ЕВС-қа болатындай болса, біз рот сөзді көтереміз. Следствие бітсін. Следствие біткеннен кейін шешім берілгені бері отыр бізге. Біз енді қазір следствиеға не тамаймыз ғой, араласпаймыз. Қазір жүріп жатыр. Аға, енді тоқтаңыз. Сол үшін сабырлық тұрсайық, иә. Оның байсманыш ойнаған орны ойнаған жоқпын деп отыр. Мына жерде халықтың көзінше Рауан кеп чисто сердечное признание деп ойнады деп. Осынша адам болды деп міне. Жомарт Төлебайшы. Бағлан Байжұманыш, мен болдым, одан кейін Ахметбек Саят болды деп. Енді ол жерде алды да, ол жерде анау картошник канал Мираж деген, Әбілғазиш, Мираж ең бірінші барған кезде, Миражға балалар барған кезде, иә, осылай болды деген. Енді олар сіздерге показания қалай берді, болған жоқ деп берді ғой. Я услышал, что вот какое-то, если якобы какое-то оказывается давление со стороны, там, передают вам привет, и то, что вот мы с вами разберемся после. Передают. Мы требуем государственную защиту. То есть? Если честно. Олар сот бәрі біткеннен кейін, якобы, оказывается, біз разберемся, отырғызамыз бұны. Руслан, именно мен разберусь, а остальные щеглы олардың жарасы жеңілді. Остальные я... Остальные зачинщикпен разберемся. Не, что сонда? Не зачинщик. Якобы мен осы кісілердің бәрін айдағы, алдыға айдап салып, көтеріліске шығарды деп отырғы. А бұл жерде аким, прокурор, все знают, что мы лично, как бы их же братья мы, как бы старшаки, мы их остановили. Вышли, получается, да, молодежь местная на площадь когда, что ли, после этого? Да, молодежь уже в площади. И мен вообще досымыз екеміз. Баздан малын келуге барғанбыз. Міне бауырлар міне мені күтіп алды сағат 10:30-да. Үйден келіп алып кетті. Даниярды Такимжи Макарым үйінен барып алып кетті. И біз келеміз де көріп тұрмыз ғой. Балалар ашулы, біз келеміз, наоборот, басамыз. Қойындар, олай істемеңдер деп. Негізі біз ең бірінші журналистер келген, сол кезде Евразия каналының журналистер келді. Сол кезде біз бардық Роудыға, генерал Күдебаевтан интервью алайын деп тұрған кезде, сол кезде начальник Роудың өзі шықты да былай деді. Біз міне мына төрт сотрудниктің барлығын по приказу генерала жаңағындай по отрицательным мотивам жаңағы вообще восстановить етілмейтін деп жұмыстан шығарылды. Ал енді баланың өліміне қатысы бар ма жоқ па оны уже следствие анықтайды. Бұлам талап сол болған ғой басында, мысалы жұмыстан кетсін восстановить етілмесін деп. Одан кейін уже біз былай кеше барып алдын күні барып мамасы приказды алып қараса, көшірмесін алып қараса, первый зам просто жаңағы посольствоға кеткен, второй зам жаңағы Жомарт деген ол іші пенсияға кетіп қалған, қалғандар тоже посольствоға кеткен. Сонда получается данный моментте бізге өтірік айтып жүрген ғой. Жаңағы арасынан өзі бір сотрудник Әшімбай Браун деген өзі айтты бізге, халықтың алдында айтты ол міне кім болған, жаңағы Байжұманов болған, Жомарт болған, өзі болған, соларды айтқан ойнадық деп, оны рас мойындаймын деп. Әні бәрі де сол жерде болған адам бәрі айтады. Одан кейін енді бұл маған келіп бір типі адвокат ма біреулерден былай жазады, біз по-любому бұл процесті жеңіп шығамыз, біз кінәлі емеспіз, по-любому жеңіп шығамыз. Одан кейін бұл процес біткеннен кейін біз үш адамға сотқа береміз дейді. Соның біреуісі сен, что там тебе. Сен бар, жаңағы ана Русия бар. Сен, да, Даня, сен, саған иә претензия. Жаңағы сосын жаңағы Русия бар, барлықтарың жаңағы зачинщиксіңдер, сендер әдейі в корыстных смыслях алдыңдарда халықты әдейі көтеріп жүрдіңдер де, именно сол атты қосып, и сосын кейін осындай митинг, не типа андай тіркелмеген митинг жасадыңдар, призыв жасадыңдар, үйтіңдер бүйтіп, короче өзінің қара бастарының арқасында сондай ұйымдастырып жүрдіңдер дейді. Фейклы нелермен бүйтіп шығып, типа инстаграмның сондай нәрселермен шығып, сотқа береміз сендерді. Короче енді
А блядь, каратель гиб, нам да информация безгибис. Как привет, держи дом, с вами вместе, братан, да мне учитель. Типа, по-любому сгибаем, посадим мы их. Не только азартные игры, госслужащие ларга даже действительно заведения воргомать. Тем более карантин. Тем более карантин сейчас у нас. Балам мембрге, в магазинге варам, айым мембрге, жрем. Сақтанған, Құдай сақтайды, сақтан жүрім. Қалталарым бәрін тік тұрдым. Жалғыз жүрмеге, балармен жүрге шықсақ таша. Старайымыз. Байқап жүресіндер е осы. Басқа, бөтен мәшіне көрсек, магазинге кіріп кетеміз. Шықпайым мен, лично өзім. Осы жүктерінің арқасында мы команда құрып, осы жаңсы үрінді атын шығарамыз деп отырмыз. Мына кісі міне еркін күрестен тренер біздің. Қуаныш деген бауырымыз өзі, ақиы өзі. Намазхан жігіт. Бізде тренер бала да дайын, міне капитан командамыз бар. Бір емес, екі старша күн келген маған. Осылай-осылай абайлап жүр, қалтаңды тігіп жүр, осындай іс-шара қолданайын деп отыр. Сен өзіміздің ауылдың баласысың ғой. Ішкі істер жаңа басқармалар вообще бізді халықты алдап отыр шынына келгенде. Сол ғой жігіттер. Шынына келгенде ертең ол кісілер өз орындарына келеді. Мен Руслан бауырымның ертең не істейді оны бір Аллах біледі. Дұрыс қой? Сондай сол үшін біз жиналып тұрмыз осында. Ол Байжұман, Байжұман бағлан, Байжұман үшін ойында болған. Ең бірінші Тимка сендер. Жаңашаны кіріп оды ма? Иә. Сендер бірінші барған кезде Мираж не деді? Болды деді ғой. Енді болды да ол показаниясын өзгертті, болған жоқ деп. Жоқ, біз айтайық деген мақсатымыз мысалға оқсер. Ол кісілер өз істеріне лайықты емес деп ойлаймын. Өйткені ол кісілер сол керісінше қарт ойынын, азарт ойынын елге, халыққа түсіндіру керек еді. Ойнауға болмайды. Бірінші ескерту, екіншісінде жаңағы адымы штрафын салып берсін. Солай болу керек. Ол кісілер керісінше өздері организатор болып отыр ғой. Дұрыс емес қой. Арасында түбінде келгенде бір жас бала дүниеден өтіп отыр. Сол ғана бізді ішімізді ашытып отыр, болды. Біреуге, үкіметке қарсы емес. Бірақ ешкімнің пиғылы жоқ. Кішкене әділ шешім болған дұрыс қалаймыз, болды. Нақтығы сол. Міне жастардың бәріне міне ат алып беріп отырмыз. Міне Алмас бауырым екеуміз, міне Қуаныш ағайымыз бар, үшеуіміз бардықтан муляж алып келдік 70 теңгеге. Мысалы міне осы жастар тартсын көп бар. Понедельник күні біз Марат деген кісіге барамыз ипподромға. Жаңағы сағат берейін деп отыр бізге, осы ауданға бір ставка берейін деп отыр. Міне тренеріміз де дайын. Республикамызда ең алғаш медресе біздің Ақсу ауданында болған. Қарағаш деген жерде Мамания деген Маман Тұрысбеков ағамыздың медресесі болған. Біз соны енді қайтадан жандандырайын деп отырмыз. Мен екі ұл өсіріп отырмын, бір қызым бар. Неге олар араб тілін үйренбеске, құран үйренбеске? Сондай ізгі амалдар атсалсыңыздар, көрінгі амалдар істейік деп отырмыз. Ізгі амал істейік деп отырсақ, осы жерден келіп, мына органдардан келіп осындай қысым пайда болып отыр. Енді қазір қысым көрсетіп отырмын. Ал енді мен қозғаламай жүрмін. Сөзбен жаңағындай немен кім қайда шығып бәріміз жүретін болып, бүйтіп жүретін болдық шыны керек. Үш дос 500 мыңнан шығардық, 1.5 миллион теңгеміз бар деді. Міне Алмас братан бір тайынша берді. Қуаныш ағайымыз бір зарплатымды беремін деді. Иншалла. Сол сияқты бізде бар. Но үлкендер атсалысыңыздар сіздерде. Біз қозғаламай жатырмыз, аяқ қолымызды байлап тастадық қазір. Көшеде телефонмен артық сөйлесе алмай жатырмыз. Мен қазір біреуге осындай ақша жинаңдар, көмектесіңдер деп айтсам, мен тағы да біреуден ақша жинап жүргендей боламын. Оппозициядан көмектесіңіздер. Көмектесіңіздер. Барша мұсылман қауым, ағалар, бауырлар. Бәрі следствие біткеннен кейін бізге сәлем айтып жіберіп жатыр. Бәрі біткеннен кейін баспасын Руслан бұлардың оқуға дейтін. Бізді опыл қылдырып тастап отыр ғой. Допустим, қай жерде болмадым, кімге айтыпты болмадым деген өзі. Следствияның бәріне ана Мираж сөйтіп жазып берген, мен болған жоқпын деп. Әшімбаев Рауан жазып берген, мен шығып, ұтылып шығып бара жатқан кезде ол кісі кіріп келе жатқан деп жазып берген. Біз сол үшін ғана, еще сол кісілер бізге сәлемдеме айтып жатыр еще. Біз тыныш жатқан халықпыз, жастар тыныш жатқан, ешкімге қол. Түгінде мен Руслан түрмеге отырғызам деп айтыпты. Біз сол әділдік үшін келіп тұрмыз. Нақты әділдік үшін. Біз ондай көтерілу бір жаман ой, еш нәрсе жоқ. Біз абзал шешім қабылдау үшін сол кезде жастар келді, мені үйден алып кетті. Мен ешқандай организатор емеспін. Үш адамды деді, қалғанды сотқа берем, соның арасында сен де барсын. Сен біріншіден сол өзі халықты дәлел жаңағы несанкцияланған митинг жасаған үшін, призыв жасаған үшін, одан кейін жаңағы кінәлі емес сотқа өтірік жала жауып, кредитке жасап, сенің артыңда сол жаңағы жазасыздан адам жұмыстан шығарып жібердім дейді.
мен альбом бастырайын десем, одан кейін осына блогерлерің бар, мына Русияларың бар. Я, основной өзі 5-6 адамды құртсам болды, ол жастар сосын өзі жамырап тұратай болады. Қазір айтады, дезинформация деген страшно кетті басында. Арасында біреу туысқандарым бар деп сондай келді дезинформация. Енді соны мен бұл халықты жина бәрін етіп жүрген жоқпын ғой. Маған мына туысқан ішінде среди сотрудников робот біреу де туысқан емес, мен айттым, абсолютно да туысқан жоқ деймін. Екінші дезинформация көрдің ба? Мына жерде өздерің отырдыңдар, мына жігіттер отырдыңдар. Дұрыс па? Мына акиматты қирап кетіпті, үйсіп кетті, сүйтіп кетті деген дезинформация. Не жүріп жатыр? Өткен тергеушінің өзінің құқығы бар, жерге біз араласа алмаймыз. Бұл жерден аудандық полиция араласа алмайды. Тергеуді өздерін собственный безопасностьтар жүргізіп жатыр. Енді мына жерде араларында действительно жастарды қорқытып жатса, нетіп жатса, арызданыңыздар. Руслан, сен абайлап жүрші. Не болды десем, осындай бір мероприятиялар жасайын деп отыр екен, сен зачинщик екенсің дейді. Сөйлесеміз, сонда айтады, сен абайлаш, қалтаңын тік жүрші, көшеге шықпаш. Осындай чоты бәріна даудама біткеннен кейін сенімен айналсайын деп отыр деп сөйлейді. Ол кісіге бір кісілер айтқан, ана кісілер кеп маған айтты, о айтқан адам екі старшағымды мен не хочу просто здесь афишировать на камере. Ол екі старшағым мен барып сөйлестім еще олармен, біз осындай жасайын деп отырмыз, Қайрат Абдырахман келейін деп отыр. Короче, мен сендердің айтқан сөздеріңді айтам дедім, сөйтем жоқ бізді араластырмаш деді. Тиіспесін бізге. Просто осы үшін міне халқым, міне халық, біз бауырлар, біз сол үшін жиналып отырмыз. Міне Қайрат Абдырахманды да сол үшін шақырып отырмыз. Ертең алда жалда маған бірдеңке болатындай болса біліп жүріңіздер. Енді осы позиция бойынша сен арызданасың ба? Арызданбаймын. Мен қазір мына Инстаграм не осындай деп позиция арызданбаса қағаз жүрмейді ғой, дұрыс па? Оны тіркеу керек. Мына Мексикас Фейсбукқа шығарады, Инстаграмға шығарады. Ну это сондықтан я понял, как сіз для своей собственной безопасности. Для нашей, не для своей, для нашей. Жастарға. Что, непосредственно сізге келді ғой қазір енді айтып отыр. Хорошо. Определенно, с учетом того, сіз айтып отырсыз жаңа. Азаматтар, брат, жалғыз Руслан емес, я. Просто ол дело бітеді, мынаның бәрі тынышталады, одан кейін каждыйсымен осы енді арасында осы типа Руслан, мен бар жаңағы Толинді деген бар, одан кейін жаңағы сол кезде бірінші болып показания берген достары бар, соларды короче жеке жеке құрту ғой мақсаты. Ал қазір біз арыз жазғанның өзінде де ол ертең бізді өзімізді қудалайды да, сендер типа қолдарыңда не бір дәлел жоқ, ол барлығы кривита болып шығады. Түсіндім. Лично сендермен лично кездесеміз. Отырғызамыз деп ше, ол біз мен де басым екеуі емес мысалға. Угрозалар болса, примите меры. Потом ни один сотрудник, что вот в период это тек бұларға емес, вообще в целом за безопасность. Вот люди как раз беспокоятся за безопасность, принимайте меры. Заводите оперативные дела, это в любом случае уже жаңағы мына неткенменде в рамках не обязательно заявление, тексеріңдер, тексеріс тағайындап жүргізіңдер өздерің ішкі. И в первую очередь соберите сотрудников, чтобы ни один сотрудник бұлардың қастарына келіп незаконных действий не предпринимал. Это вот прямое поручение как акима района, который я отвечаю за эту территорию. И қадағаланды. Вот ни один сотрудник не потерял. Вот ертең, что вот это вот проблема. Я вот прямое поручение. Мен сізге Адамат Мырза, біздің ішкі істер бөлімінің бастығына бір ақ сұрақ қойғым келіп тұр. Сіздер мысалға мына азартный ойындар заңмен қудалана ма? Вообще, көшеде, басқа жерде, казинода оны ойналатын зат қой ол, шыны керек. Рұқсат. Қудалана. Ал сіздер соны халыққа түсіндіру керексіздер. Ой, осы бірінші ескертіңіз, екінші адам сұрақ салыңыздар. Ал сіздер өздеріңіз жаңа замдарыңыз организаторы ойын болып шығып отыр түбіндеген. Ал сол түбіндегенді сүттен ақ судан таза болып шықты. Жастар соны требовать етіп отырсыңдар ғой сендер. Болды ғой. Сол үшін жазасын алды ғой. Сол үшін жазасын алды ғой. Жазасын алған ешкімді көрген жоқ жұмыста. Адам болып қалды. Жазасын ешкім алған жоқ. Мына бұл угроза жасап тулап жатыр. Бол. Жасылбеген осында жігіттер келіп отыр. Некоторых оказывается вы это угрожают. Ешкім енді бірақ айтқысы келмейді. Сотрудники РОВД через кого-то передают. Сонная ситуация. Через кого-то. А те, которым мы передали, ну, не хотят раскрываться. Может, вы личную беседу с определенными лицами проведут? Ну, салда, енді, где-то, бәрі енді ашылғысы келмейді ортақта. Может, тығылып айтатын шығар. Сондықтан, как надзорный орган, прошу вас, примите меры. Мысалы, мне
сіздер біреу қорқытып жатады, міне қазір кесіп отыр. Жиналып керек, міне мен есігім ашық. Келіңіздер, арыз жазыңыздар, қабылдаймыз.